Саламатсыздар ма? Айнур ханым, мен сізге қоятын сұрағым бар еді. Бірінші сұрағым, мына әйел адамдардың арасында көп кездеседі. Тамақта зоб дейді ғой орысша. Тамақта қалтасы бар. Содан қиналып жүретін аурулар әйел адамдардың ортасында. Сосын төстерін кестіретін, төске жатырға ота жасататын әйелдер. Сосын бөпе көтермей жүрген әйелдер. Солар көп хабарласады. Сосын жаңағы балалары кеміс болып туылатын әйелдер, кеміс баланы құшақтап жүрет, ертіп жүрет, сондай әйелдер көп кездеседі. Сосын тағы да сұрақ қойғым келіп отырғаны, бұрын біздер ата жолында ақылдан ашылдық. Ақылдан ашылғанда бата тереңнен кетті, тереңнен алды, ақыл кеткеннен кейін құлдырап кетті. Қазір енді әрқайсы әр тарапта сезіммен бата беріліп жатыр, әр жерде. Ағаның батасы менен, осы Тоқберген ағаның батасы менен, ол бата шығарып жүрген адамда аққулардың батасы қандай? Осы сұрақтарыма жауап берсеңіз. Рахмет сауалыңызға. Енді жаңа сіз бірінші сұрағыңыз жаңағы зоб деп айтып отырсыз ғой, ол қалқанша безінің қабынуы. Енді қалқанша безінің қабынуының өзі тікелей әйелдің табаны қарайып, табаны арамданып, жерінадан ажырап қалып, жатырының арамдануынан бәрі тікелей байланысты. Содан кейін мынау төсті кестірудің өзі тікелей осы жер анадан ажыраумен байланысты. Өйткені бұл медициналық тұрғыда, медицина саласында да осы қалқанша безінің ісінуінің, содан кейін жаңағы емшек бездерінің қатаюы немесе оны кесіп тастау бәрі жатырмен байланысты екені дәлелденген. Бірақ олардың бір ескермегені, бір дәлелдей алмай, көздерін жеткізе алмай жүргендері, оның бәрі әйелдің табаны арамдануынан екенін олар әлі түсінген жоқ. Бірақ уақыт өте келе бұның бәрі белгілі болатын болады. Бұны тіпті жаңалық ретінде, ғылыми жаңалық ретінде ашатын адам болады. Бірақ оның ғылымдығы бәрі қазақта бар. Жалпы мынау қазақтарда жал аң бас, жал аң аяқ деген сөздің өзінде бір терең мағына бар да. Яғни жал аң бас, жалаң аяқ дегеннің өзі иман серігін аңға айналады деп. Яғни сен адамдықтан ажырайсың деген мағынада. Егер бұлай ауқымды түрде бір түсіндіретін болсақ, жалпы енді бұл әйелдердің бәрінің емі жаңа айтылды, кез келген осындай қалқанша безінің қабынуы болсын, жаңағы емшек бездерінің қатайып, немесе емшек бездерінің жаңағы ісінуі, ісік, неше түрлі обыра аурулары, жаңағы жатырдың қабыну аурулары, неше түрлі аналық бездердің ауруларының бәрінің емі сол біздің қазақ кемде етек арқылы жерден қуат алып, аяғымызды, табанымызды ағарту арқылы 2-3 жыл. Әсіресе мынандай аурулары демдеп кеткен бойларында, аурулары демдеп кеткен ауру әйелдердің бәрі 2-3 жыл кенетін болса, арам тамақ жемей, осы киіммен, мәсімен, ол аурудың бәрі кетеді. 1-2 жылда 50% нақты кетеді. Одан кейін ары қарай енді тақуалық ұстанып Құдайға жақындаған кейін ары қарай Құдай өзі реттей береді. Ол аян түс көре ма, емін ары қарай қайдан алу керек, ол аурудан құтылу үшін қандай бір іс-шара жасау керек, оның бәрі Құдайдан алынған хабар арқылы іске асқаны дұрыс негізі. Енді жаңа айтып жатсыз ғой, аққу сұңқарлар деп осылай батаның көзі, енді батаның көзі жабыла қойған жоқ қой, бірақ біз сол бата көзінің, бұлақ көзін әлі толық аша алмай жатырмыз. Өйткені кезінде енді ағылаған кезінде бұндай киімдерсіз, киім қазақ киім үлгісіз ақ, жаңағы мәсі кимей ақ, бастағы орамалды бірде тартып, бірде шешіп тастап, жұмысқа барғанда шешіп тастап, үйге келгенде тағып, мәсінің өзін тек қана суық күндері әулиелердің басына арыстымы баға үлкен керуенге шыққан кезде ғана киетінбіз да, қалған уақытта ол мәсінің өзі ол күнделікті киім емес, тек қана керуен үшін, аяқты жаңағы тондырмау үшін, қайта-қайта дәрет алмау үшін бір керекті киім ретінде ғана болды. Оны ескерілген жоқ. Енді ағылаған кезде негізі бұның бәрі аянмен де, батамен де айтылды дейді. Енді оның бәрі іске аспағаннан кейін ғой. Осылай кішкене әсіресе ағылаға кеткеннен кейін көбісі күмәнмен кетті, бұл шынымен
ұстазымыз ерте кетті. Көп адам, мен өзім естігенім, жаңағы бүкіл көп деген ата жолға келіп атсалып жүрген адамдарды жинап ап, бір сұңқар кісі айтыпты, осылай да осылай ағыл дүниеден өтіп кетті, негіз ол дүниеден өтпеу керек еді, ол кісіге ұзақ ғұмыр жас бербет аруақ, бірақ оның бәрі іске асқан жоқ. Енді мен түсіндім, біз Аллаға серік қосып жүрекенбіз. Мынау бата беру деген тылсымнан аруақты мазалап бата жеткізу деген дұрыс емес деп біраз адамдарды осы жолдан жаңағы тайдырған жайы бар екен. Енді бұның бәрі білімсіздіктен, ізденбегендіктен негізі. Өзім солай деп ойлаймын. Мен де мысалы өзім ешкімді кінәлай алмаймын. Қанша дегенмен мен өзім болған жүрген топта да жетекшілерімізде олар мүмкіндігінше қолдарынан келгенше халықты жетелеп ағартуға біраз үлестерін қосты. Бірақ бізге осы білім жағы ақсады. Арнай ата жолының өзі білімі де болған жоқ. Енді қазір Құдайға шүкір, Құранның жетуімен байланысты ата жолының жазбалары да жазылды. Қаншама қазіргі уақыттың өзінде бір ашық айтылып жатпаған тылсымнан өте-өте көп сырлар ашылды, жан сырынан өте көп құпиялар қазір жария болып жатырды. Енді қазір жетілем деген аққу сұңқарға барлық жағдай бар, одан қалды YouTube каналынан, арнасынан көптеген мағлұматтар беріліп жатыр. Енді батаның көзі жабылған жоқ. Егер біз осы өрісімізді толықтырып, киімдеріміздің бәріне мұқият қарап, шынымен жаңа ата жол деген өзінде аты тұр ғой. Яғни біз ата салтына, дәстүріне толық бет бұруымыз керек. Сонда ғана бізде сөз түсіну қабілеті, ойлану, дұрыс ойлану қабілеті бәрі де оянады. Ол бізде қанымызда, тегімізде бар. Қаншама мысалы аққу сұңқар бар, соншама бір түрлі қасиет бар. Оның бәрін біз сыртқа шығарып, жаңағы қалайда халықты ата жолға бұру үшін біз ең бірінші өзімізден бастауымыз керек. Әркімге осындай, қазір осындай бір уақыт келді, әркім мен болмасам, кім бұл жолды алып шығады деген іште бір сондай ұмтылыс болса, біз көбейе береміз, көбейе береміз. Біздің осындай бір ниетімізге қарай Алла Тағала бізге бір терең бата шығару қабілетінде беру мүмкін. Енді қазір бізде шынымен осындай бір жоғары дәрежелі сондай баталарға әлі жете қойған жоқ. Біз бір жағынан ойлаймыз, біз өзімізде оған дайын болмай жатырмыз ба, халықта оған дайын болмай жатыр ма деген сияқты кейде бір мынандай бір ой толғаныстар болады. Бірақ бұның бәрін біз өзімізден бастасақ, біз бұл ата жолында, бата жағында бәрін де алып шыға аламыз. Тағы бір сұрақ, осы өпе көтермей жүргендер бар, ерлі зайыптылардың арасында неше жылдап бала күтіп жүргендер бар, сол жайында айтып кетсеңіз. Сосын бір бүйрек ауруы тап болған, қазіргі замандарда осы шекер аурулары тап болған, қандарын күнбе күн қарап тексеріп тұрады дейді бүйрек аурудан, сондай соған жауап берсеңіз. Енді бұл кез келген аурудың өзінің түбінде бір күнә жатыр да. Содан кейін бұл аурулардың бәрі, сіз жаңа айтып отырсыз ғой, бүйрек ауруы болсын, шекер ауруы болсын, бүйрек ауруы ол бүйректегі жаңағы жыныстық қара қуаттардың толық өңделмеуінен, жаңағы қант ауруы ол қанның азуынан пайда болады. Енді қазір мына жас келіншектердің бала көтеру қабілеттерінің жоғалуы ол балтырларының арамдануынан. Яғни бұл айналып келгенде тағы да жер анадан ажырап табандары арамданып қалғандықтан. Енді бұл келіншектерді де осындай қазірден бастап осындай тақуалыққа үйрететін болсаңыздар, бір екі жылдың ішінде ол міндетті түрде Құдай оған бала береді. Себебі олай, неге олай айтып жатқан себебім, бұл адамдарға Алла Тағала бекерден бекер бала бермеймін деп жатқан жоқ. Мүмкін олардың әулеттерінде, жаңағы тектерінде осындай бір ерекше бір сонда тектілік бар шығар. Енді оның бәрі дүниеге жаңа келген бала арқылы ашылу керек қой. Ата-ананың тәндік тазалығы, рухани тазалығы ондай баланы дүниеге келтіруге лайық емес, яғни деңгейлер төмен болып тұр. Сондықтан Алла Тағала осылай қысып оларға бала бермей тұр. Бірақ ол әдейі бала бермей тұр деген сөз емес. Яғни ол адамдардың өзінде ізденіс аз деген сөз. Тек қана дәрігерлер жағалап қана жүреді. Дәрігер Құдай емес қой.
Сондықтан әр адам Аллаға жақындаған сайын жаңағы қазақы біз киімізді меңгеру керек. Енді ол келіншектердің бәріне жаңағы аяқты жабудың маңызын үйретсек, мәсі киюді үйретсек, келе-келе бала туғысы келетін әйелдерге қонш ұзын, балтыры тезірек тазару үшін, табан тазару үшін осындай киім үлгілерін кигізетін болсақ, ол көп ұзамай нәтижесін береді. Өйткені жастар қанша дегенмен тез тазарады үлкен адамдарға қарағанда. Тез тазарады, өйткені өмірде мынандай жасаған күнәлері де аз болады. Содан кейін жастың аты жас қой, қанша дегенмен жақсы нәрселердің бәрін тез сіңіріп алады, тез ұғынады. Алла тағала жастықпен қоса небір-небір неше түрлі осындай қасиеттерді беріп қойған, оның бәрі ашылу керек. Олар ашылған сайын, тазарған сайын тез ашылады, тез ұғынады. Содан кейін олар бұның нығметін сезініп, көргеннен кейін, бастарынан өткізгеннен кейін жастардың бәрі бұны кәдімгі қалыпты жағдай ретінде қабылдайтын болады. Қазір мысалы үлкен кісілер жасы 50-ден асып кетсе де, 60-тан асып кетсе де, мынандай мәсі кигенді, ұзын етек кигенді көрсе шошиды да, іштей анау қарсылықтар оянып тұрады. Ойбай, бұл не деген сұмдық, ыстықта осындай киім екен, мынау не қабат-қабат деп. Соның бәрі мынау ақылдарын қысқарып қалғаны ғой. Баяғы бір европалық білімге негізделіп қалған жаз болды ма, жазда міндетті түрде ашық-шашық киіну керек. Қыста ғана суықтан қорғану үшін киіну керек деген. Осының бәрі ақылдың терістеліп кетуінен. Енді ақылдың өзі қалай пайда болады? Ақылдың өзі мына адамның өрісіне байланысты, жер анаға жалғануына байланысты. Сондықтан енді сіздің сұрағыңызға осылай деп жауап бердім, енді өзіме көкейіме түскені. Дұрыс, тағы бір сұрақ. Осы кейбір адамдарда бар, қолдарында қышыма, қышынып жүреді. Аллергия дейді, денесі күннің көзінен шықпайды. Қотыр кәдімгі әр жара сияқты болып қалған. Соған да сұрақ. Енді бұл да қанның азуымен байланысты ғой, терінің өзі. Мысалы, күннің көзіне жаңағы күннің көзі, күннің сәулесі ультракүлгін теріс сәуледен жаңағы адамның денесінің өзі солай қорғана бастайды. Қорғаныс реакциясы, орысша защитная реакция дейді ғой. Яғни мына күннің тәнге тікелей түсуін, қанның азуын, мына біздің теріміздің өзі танып тұрады да, жиырылып, әртүрлі бізге белгі бере бастайды. Өзінен өзі белгі бере бастайды. Бұл аурудың бәрі сол адамға беріп жатқан белгі. Яғни ол жаңағы аллергиядан да, қышымадан да, киім кию арқылы міндетті түрде. Сосын арам жемей таза, адал, дәретті, жаңағы қолында білезгі бар, дәретпен жасайтын адамның қолынан тамақ ішу арқылы оның бәрі аурудың беті қайта бастайды. Себебі мынау кез келген аурудың несі болады, есі болады ғой. Енді бұл бір жәндіктік тұрғыда, жәндіктік бейнеде де бір бейнеленуі мүмкін де. Егер сіз қанша жабық киінгенмен арам жерден, немесе кез келген жаңағы кафе болсын, асхана болсын, немесе бір дәретсіз тамақ дайындап жүрген әйелдің қолынан тамақ ішіп қойсаңыз, сол ішіңізде тұрған аурудың себебіне, жәндікке, сол арам тамақ арқылы сіз азық беріп қоясыз. Содан кейін ол қайта айналып, бәрібір анау ауру толық жазылмайды. Енді оны қанша дәрімен емдесеңіз де, қанша жаңағы жақпамай жақсаңыз да, ол міндетті түрде біраз уақыттан кейін дәрілердің өзі тек жаңағы аурудың белгілерін, симптомдарын ғана кетіреді, ал түп негізгі себебін емдемейді. Оның түп негізгі себебі адамның өрісінде тұрады. Мысалы, мына ісік ауруының өзі аппаратқа түсіріп өлшеп жатады ғой, 8-9 сантиметр болса, сол ісікті, ракты кескен кезде 3-ақ сантиметр, 2-ақ сантиметр болуы мүмкін. Қалғаны қайда тұрады? Қалғаны сіздің өрісіңізде тұрады. Сондықтан осыны мүмкіндігінше халыққа насихаттап дұрыс түсіндірсек, халық түсінеді. Мұның ақиқат екенін халық түсінеді, халық оянады ұйқыдан. Содан кейін Алла тағала бәрібір аян арқылы, түс арқылы адамдардың көбісіне осындай жаппай хабар бере бастаған кезде, адамдар шынымен бұның бәрі баяғыда біздің ата бабаларымыз меңгерген нәрсе екен ғой. Біз тек бұны ұмытып, жаңағы басқа европалық елге еліктеп, бұның бәрінен ұмытып, бұның бәрін ажырап қалған екенбіз ғой. Біздің дұрыс болуымыз, жаңағы тіліміздің түзелуі, денсаулығымыздың түзелуі, тағдырымыздың түзелуі бәрі де біздің ата салтымызда екен деген міндетті түрде түсінік ұғым келеді.
адамдарға? Жақсы, рахмет. Рахмет, өте жақсы. Өте жақсы, рахмет.